Елімізде құрылыс материалдары қымбаттап, салдарынан баспана бағасы шарықтап барады. Мәжілісте депутат Жамбыл Ахметбеков үкіметке жолдаған депутаттық сауалында осы мәселені көтерді. Бұл мемлекет қаржысына салынатын әлеуметтік нысандар құрылысының қымбаттауына әкеп соғады. Бұл ретте депутат құрылыс материалдары нарығында баға белгілеуді реттеу тетіктерін қалыптастыруды ұсынды. Бұған қоса қазір салада 240 мыңнан астам маман жетіспейді дейді депутат. Бұл ретте кәсіби білім беретін оқу орындарында өндірістік тәжірибе аясын кеңейту маңызды. Қарапайым жұмысшылар мен қатар тас қалаушылар, әрлеуші, сырлаушылар сынды мамандар жетіспейді. Кадр тапшылығының басты себебі құрылыс саласы мен техникалық және кәсіби білім беру мекемелерінің арасындағы өзара байланыстың болмауы.